Мамандандырылған арыстан лицейінде бүгін оқу бітіру кеші өтті. Жан-жақты білім алып, әскери талаптарға сай жігіттерді дайындайтын білім ордасының түлектерін қорғаныс министрі мен білім және ғылым министрлігінің өкілдері құттықтады. Арыстан түлектері үшін айтулы күн салтанаты шеруден басталды. Қатаң әскери тәртіппен қатар физика, математика, ағылшын және қазақ тілдерін тереңдеп оқыған жігіттерге аттестаттарын қорғаныс министрі Серік Ахметов табыстады. Салтанатты кеш әнмен жырғаласып, түлектер өздерінің алғыстары мен тілектерін білдірген капсуланы жерге көмді. Мамандандырылған Арыстан лицейінің сапалы білімі туралы түлектердің еліміздің алдыңғы қатарлы жоғарғы оқу орындарына түскеніне қарап айтуға болады. Дегенмен, менің пікірімше, бұл лицей өз болашағын қоғамның дамуымен, гүлденуімен қатар мемлекетіміздің қауіпсіздігімен байланыстырғысы келетін жастар үшін аса қажет. Арыстан лицейі еліміздің әскери қызметіне қажетті маман дайындайтын бірден бір білім ордасы.